Және кезекте біздің тәтті жұбымыз бар. Зарина, кел! Зарина, не деген сөз, но? Нау, жүрек? Негізі жүрек қой, бірақ бүйрекке ұқсай ма? Негізі жүрек қой, на қол кішкене, ана гимнастика, назыр көрі сияқты айналыспаған беймен, содан кейін кішкене қыртыс-қыртыс жүрек қой. Түсінікті. Менің кішкентай кезімде Санта Барбара деген бір сериал болатын. Әйтеуір бір қосылып жатады, ұрысып жатады. Сендердің ара қатынастарың солай басталды. Ұрысып қалған жоқсыңдар ма әйтеуір? Бәрі жақсы ма? Бәрі шүкір жақсы. Өзін шақырайық. Шақырайық. Мадияр, келіңіз. Рахмет. Рахмет. Ниетіңе рахмет. Гүл шоқтары қашанда? Қыз баласы күні кейін көтереді. Нағыз жәтілмен. Қалыңыз қалай, Мадияр? Шүкір Алла деп, жақсы бәрі аман есен. Тәуба. Бізде біраз болды көрмегелі, сағынып қалдық көрермендер. Ал айтыңдар, не қызық бар, не жаңалық бар? Өте керемет, жақсы. Қалай айтсам болады. Басы қатты болса, аяғы тәтті болады дейді ғой. Қазақты сонда мақал бар. Зарина екеміздің басында соғысы бәрі басталып кетті ғой. Білім қазіргі сезімім басқаша, кешеде көп сөйлеспейміз енді. Кешеде бір күндер болды сөйлеспеген, екі күн болды ма? Кеше сөйлестік, кезе салған жоқпыз бірақ. Оң алдында киноға бардық, Зариның әпкесі Ақерке бар, сестренкісі бар. Бәріміз кездестік, жақсы болды бәрі. Әне кездесуде суреттер бар екен. Мынау кімдер? Ол менің әпкем ортадағы Ақтағы Ақерке деген көрермендер қатарында отыр. Және сіңілім ол Жалғас. Алдыңғы суреттеріміз ғой біздің. Ақерке қазір көрермендер арасында ма сонда? Иә, Ақерке. Қайсысы? Тұрмыс жолыңызда? Тұрмыс Ақерке. Туған сіңілім ба? Жоқ. Негізі әпкем ғой, Айдай ханым әпкем. Қош келдіңіз. Отыра қойыңыз. Тұрса отыру қиын қыз негізі. Әпкем деген атауымызда түріне қарасаң сіңілім сияқты. Әңгімесі де кішкентай өзі. Жоқ, бірақ әңгімені жақсы айтады Ақерке. Ақыл бізге ақыл үйрететін ол кісі. Ендеше байқап көрейік. Қатысушылар, микрофон жеткізейікші. Тезірек. Жоқ, театр. Ақерке бәрі жақсы, уайымдамаңыз. Енді өзіңіз кездесудің куәсі болдыңыз. Қандай жігіттеген Мадияр? Қалай өтті? Кездесу қалай өтті? Жақсы. Мен деген Зарина екеу кездесуге Заринаға Мадияр кеме тұрғанда бір күн бұрын көргенмін негізі. Жеземнің жұмысында байқадым да, сразу келесі күні Зарина мен бірге келіп тұр таңғалдым. Өте жақсы бала. Көп екеу кездеседі. Қастарында көбінесе мен жүрем. Жақсы негізі екеу бір-біріне сай кебір кезде екеу бір-бірін қырсығып түсінбей қалады. Көп қырсығып қалады, артынан кейін өкін қалады екеу. Әңгімелерін айтады, көбінесе сұрайды ақылдар. Кебір кезде айтып берем. Кішкене үлкенірекпін ғой, сол үшін Мадиярды көп түсінеді да сөздерімді айтсам. Зарынан кебір қылықтар бар, қырсық, кебір кезде еркелейді көп. Соның бәрін көтеріп жүрген рахмет Мадияр. Бірақ Мадиярды оңдарын. Бұл екеуі шындығын айтпайды негізі. Отбасы не деп жатыр? Осыған өз арасы талқылау ба қазір? Жарнама деген дайын болыңыз. Иә, жарайды. Алыстамаңыздар, құрметті көрермен. Ақерке, біздің Заринаның әпкесі жаңа ғана сұрақ қойды сізге. Отбасы не деп жатыр? Қалай қабылдап жатыр? Микрофон. Иә, рахмет, Диана. Отбасы не деп жатқанда Заринаның өз ойы, мен естуім бойынша, бір ай аз сияқты деп ойлайды. Сосын араларында көп кейбір кезде ренжісіп қалатын кездер көп болды. Соны дұрыстап өздері шешіп алғаннан кейін бір-біріне сенімді точно болған кезде апарып таныстыруға болады дейді. Деп өз ойы сол мен.
Ашылаған кезде кеңес бересіз бе өзіңіз? Иә, мен көп сөйлесеміз, негізі Зарина екеміз бір-біріміз қатты түсінеміз де, себебі көп нәрсе жағдай мысалы бірге болған сияқты да, просто мінезіміз ғана екі түрлі болмаса, бәрі почти бірдей. Жалпы Мадияр сіздерге ұнап жатыр, иә? Иә, Мадияр жақсы бала, кейбір кезде иә ренжітетін кездері болған, эфирде мен көргем, өзімде енді сестренкам болғаннан кейін ренжіткен кезде мен де ашуланамын, айтам, олай дұрыс емес. Ну, бірақ енді өздері біледі ғой, әркімнің өмірі әртүрлі, көрген нәрселер әртүрлі. Ну, білмеймін енді өздері шешер ол жағын. Өздері айтады. Дұрыс айтасыз, өздері шешер. Сонымен Мадияр. Ерекше көңіл күйде отырсың бүгін. Өте қуаныштымын, өйткені осы қалауымға келгеніме қуанамын. Зайынан кездестіргеніме қуанамын. Бірінші Алла Тағала рахмет айтам. Екіншіден Зайынан ата-анасына осындай тәрбиелі, өнегелі қызды осы жеткізгеніне, осы күнге жеткізгеніне көп-көп рахмет айтам. Одан кейін осы қалалы мұжымына көп-көп рахмет өстіп Зайынаны әлпестеп, еркелетіп жүргендеріңізге, біз де еркелетіп жүргендеріңізге. Қандай жақсы сөз айтты. Зайына бүгін ұялып отырсың. Қыз бала еркелеп қана женеді, және қыз баланы еркелеткенде ғана басылады дейді ғой. Жылы-жылы сөздер аса езіліп кете. Езіліп отырсың ба қазір? Иә, жаман езіліп отырмын. Тосын ата-анаға қарсы сұрақ деп отырсыздар ғой. Менде әкеммен көп сырласатын, әкемнің ойы, әкем тірі болса айтатын едім, әкемнің ойы өстіп айтып жатыр деп. Анаммен көп сырласпаймын өкінішке орай. Сондықтан Заринаның қандай екенін анама бір шуақ өлеңдермен жеткізсем деп соған рұқсат па? Әрине рұқсат. Кеше көріп қалған едім осылай суреттен. Оқып берсең рұқсат па? Дұрыс дұрыс, иә. Ешбір жерге тимеген еріндері, құшақтап кетпей тұғын көрінгенге. Мама, маған осындай келін керек, құлаң шашы беліне төгілгенге. Өзіне сызылып, өзіне сызып алған шекарасын, сыйлайтын ата-ана көке ағасын. Мама, маған осындай келін керек, таза жолды білетін екі арасын. Жиі қарап жұлдыздарға қиялдайтын, өзіне өзге жанды қиялмайтын. Мама, маған осындай келін керек, менің жарым дегенде ұялмайтын. Қарсы сөйлеп көрмеген шешесіне, жақсы сөйлей білетін есесіне. Мама, маған осындай келін керек, ұсын атын чай қойып кесесіне. Керемет. Өзің шығардың ба? Сөзі өзім шығарған жоқпын. Бір кеше ВКонтакте дейді ғой, сол жерде оқып отырып есіме түсіп кетті. Кеше керем екен. Кеше ұйқым келмеді сағат 12-ге дейін. Оның үстінен мегабайтты бітіп қапты. Кеше Зарина ұйықтап қалды, прямой эфирге күнде кіретініміз ғой негізінде. Одан кейін сөйлесе алған жоқпын, сосын ұйқым келмеген осыны көріп бүгін эфирге айтайыншы деп. Осылай сезімімді білдіргім келді Заринаға деген. Зарина, қандай әсер алып отырсың? Айттым ғой жаңа. Енді жылы, сондай жылы-жылы сөйлесе жыланымнан шығады дейді ғой. Жылы бірдеңелер айтып, еркелетсе кәдімгідей мен анау айз айтпақшы қасқыр Заринаны жоғалтып аламын да. Ұялып қаламын шынымен. Әсерлі өте. Мүлдем. Зарина сияқты келін керек дейді. Мама дейді. Иә, иә, керек десе. Дұрыс айтасың дейсің ғой. Шынымен де менің ішімдегі сезімім, сосын мына жақта айдос кімдер тоқал алуға деген пікірлер бар емес пе? Сол нәрсеге негізі қарсымын. Зарина да өзі алып беремін тоқал дейді да. Негізі адамның бір адамды шын жақсы көргеннен кейін өмір бақи жанында екеуі ғана өмір сүрсе екен деп ойлаймын. Керемет. Мынау өткен эфирдегі лаңмамға мен. Мен өткен эфирде уәде берген болатынмын, тамақ жасап алып келемін деп. Кеше негізі түнде ұйқым келіп тұр деп жалған сөйлеп, барлығына ұйықтап қалдым деп айтқаным да сол. Осыған дайындалдым. Және бүгін ертерақ соны барып, үйге барып жасап алып келдім лаңманды. Мадияр гуру лаңман жақсы көреді, сондықтан гуру лаңман жасадым. Және ешқандай бір заңда жазылмаған жігіт қана қызға сыйлық беру керек, немесе жігіт қана қызға тәттілер беру керек деп. Сондықтан тәттілеріме лағманды Мадияр қалып келді. Өрінің бетін сетін. Әжі қолып қайтты? Иә. Әке, мен үстеліме қойсам. Дәмін көрмедің бе бірет?
Көрсің ба? Етің көрі ба? Етің жәңі. Шын тарап. Мына суып кетті дейсің. Дәмі қалай екен дәмі? Дәмі күшті. Айдай ханым, сатып алған сияқты ғой мынаны. Жоқ, сатып алған. Мына менің түні бойғы еңбегімді олай айтпаңызшы. Өте шынымен де. Өткенде айтып едіңіз ғой. Бека жеп қойма, тиіспе. Бека жемеңіз. Өз жетті ма деп. Жемеңіз. Екі адам шығады. Айдай ханым, өткенде айтып едіңіз ғой. Суып қалса қайтем дегенде ештеңе айтпайды. Қалауым ұжымын барлығын дайын деп. Сондықтан қазір жарнама кезінде ысытып жейміз бірге екеуміз ғана. Қатысушылармен бөліспейсің иә? Енді бір табақты өле жегенше бөле жейік. Дәмін көрсін алдымен дегустатор ғой, ең маңызды дегустатор. Содан кейін 25-ін бір-бір ет, бір-бір перецтен жей беріңдер.